12 үйге бір контейнер. Ескі Тихонов аумағының тұрғыны қоқыс шығару қызметіне қатысты көңіл толтырмай редакцияға шағымданды. Айтуынша, қызмет ұсынушы Әуезов көшесі бойында 12 үйге бір контейнер қойған. Тұтынушымен жекелей келіспей-ақ, жалпыға ортақ келісімшарт негізінде жасалған бұл қызметтің ақысы да қалта қағарлық дейді. Шағымданушыны тығырыққа тіреген мәселе турасында. Өткен жылдың күз айында біздің көшемізге қоқыс контейнерін орнатып кетті. Шамамен 12 үйге бір контейнер қойды. Біз қоқыс шығару үшін есепшот жібергенде ғана білдік. Адам басынан 418 теңге белгілепті. Мән жайды білмекке ресайклинг компаниясының кеңсесіне бардық. Бізден қоқыс шықпайды деп өтініш жаздық. Өйткені пештен шыққан күлді құрылысқа, көктемде су бөгеттеуге қолданамыз. Қағаз қалдығын жағып жібереміз. Бірақ бізге сіздер қоқыс үшін төлейсіздер. Өйткені жалпылай келісім негізінде барлығы төлейді деді. Ескі Тихонов кентінің тұрғыны егер үй алдында бір-бір қоқыс жәшігінен қойып, соған тұрмыстық қалдығымызды жинап отырсақ, әрине қарсылық жоқ, төлеймін дейді. Ал мұнда айтуынша 12 үйге бір контейнер, ол тез толып қоқысқа лықып тұрады екен. 12 үйге бір контейнер қойды. Қашан көрсең контейнер қоқысқа толы. Қоқысты айына екі рет қана шығарады. Қазір контейнер аумағында қаңғыбас иттер қаптап кетті. Адамдарға айбат шегіп жатыр. Бұл біз үшін айтарлық проблема болды. Бірақ біздің мәселемізді тыңдағысы келмейді. Жуырда біздің көшеге қоқыс шығарар фирманың қызметкері келген. Жұбайым мән-жайды айтпақшы болған екен. Тіпті құлақ салып тыңдамапты да. Александр Андреев мәселені шешпекке ресайклинг компаниясына өзі де көршілері де хабарласқан, бірақ нәтиже жоқ. Енді күз айынан 4 адамға қоқыс үшін айына 1600 теңгеден астам төлем жасауға міндеттеуде деп қапалы. С нами разговаривать не хотят. Абсолютно игнор. Игнорируют. Сказали, вот на основании публичного договора платите и все. Вот, бесполезно. Я в Акимат звонил. В Акимате сказали, компания частная, вы с ними разбирайтесь сами. Осынау келеңсіздікке қатысты біз қызмет көрсетуші серіктестікке хабарластық. Бекітілген тарифке сәйкес жер үйлерде кісі басына тұрмыстық қалдықтарды шығу нормасы бекітілген. Соған сай қызмет көрсетудеміз дейді. Вывоз по вышеуказанному адресу производится согласно норм накопления и оплачивается согласно утвержденного тарифа. Ресайклинг компаниясының өкілі камера алдында Әуезов көшесі тұрғындарына қатысты мәселені нақты айтпағанымен ауызша тілдесуде әр тұрғын өз үй алдына жеке контейнер орнаталады. Келісімшарт негізінде нормаға сай қоқыс шығарамыз деді. Қоқысты жинау тасу оған барлық тұтынушыдан төлем алу заңмен бекітілген тәртіп десек, бұл істе тұтынушы өз үй алдына жекелей контейнер қойып, сол үшін төлем жасаса ғана әділ шешім әрі тұтынушыға ыңғайлы болар. Бақыт Климатова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-арна.